Сәлем достар, бүгін сіздермен духовкада жасалған жаркоямен бөлісемін. Ол үшін ең алдымен бізге бірнеше крылышки құстың, яғни тауықтың қанаттары керек. Оны алдын ала өстіп маринадтап қоямыз. Тұз себеміз, аздап бұрыш қосамыз. Соус құямыз. Және осындай жарты лимонның соғын өстіп сығып қосатын боламыз. Для курицы деген осындай приправадан бір қасық, одан кейін бір қасық майонез қосамын. Одан кейін сәбіз, пияздарымызды қосып, жақсылап араластырып, біраз қойып қоямыз. Жаркояны қуырып жасағаннан гөрі осылай духовкада жасаған әрі дәмді, әрі оңай жасалынады. Аздап оливковое масло қостым. Енді 200 градус қызып тұрған духовкада 25-30 минут пісіріп аламыз. Мінекей өте дәмді болып шықты. Осылай жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.